Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, дәріс тыңдаушылар. Бүгінгі 14-ші дәрісіміздің тақырыбы информатика пәні бойынша білімді бақылау, тексеру және бағалау жүйесі деп аталады. Дәрісте келесі негізгі сұрақтарға тоқталамыз. Ол информатика пәні бойынша білімді бақылау, тексеру және бағалау жүйесі. Білімді информатика пәні бойынша білімді бақылау, тексеру, бағалау. Бағалау жүйесін құрастырудың негізгі қағидалары және бағалау тәсілі. Оқу процесінің міндетті компоненті соңғы кезеңі бақылау болып табылады. Яғни білім алу нәтижелерін тексеру. Тексеру білім алу даму, оқу мақсаттарына жету деңгейін меңгерудегі жетістіктер мен қиыншылықтарды анықтау үрдісі. Ал бақылау деп жоспарланған нәтижені үлгі талаптарымен және стандарттарымен салыстыру операциясын айтамыз. Ал есепке алу, тексеру мен бақылау көрсеткіштерін бір жүйеге келтіру. Бағалау дегеніміз сапалық және сандық талдаудан тұратын білім алу нәтижелері. Ал баға қою оқу қызметінің жетістіктер деңгейінің нәтижелерін ресми бекітілген шкала бойынша балмен немесе дәрежемен анықтау болып табылады. Яғни бізде кредиттік жүйенің бағалау критерийіне сәйкес сіздерге балдық жүйеде бал баға қойылып отыр. Оқушылардың білімін, ептіліктер мен дағдыларын диагностикалау оқу үрдісінің маңызды құрылымдық компоненттері болып табылады. Яғни тексеру бақылау жүйесінде әртүрлі бақылау тәсілдерін енгізуге болады. Ол үшін келесі шарттарды орындау қажет. Бақылаудың жеке түрі, бақылаудың жүйелігі мен жиілігі, сонымен қатар әртүрлі бақылау формалары, жан-жақты бақылау, әділдік, дифференциалды тәсіл және сынып оқушыларының оқу әрекетін бақылайтын мұғалімдер талаптарының біртұтастығы. Жалпы бақылау, білімді бақылау мен бағалау педагогтік үрдістің маңызды құрамы болып табылады. Оған байланысты мұғалім өз әрекетін іс-шараларды мәнсіз түрде емес жүйелі түрде өткізіп, әр кезде нәтижелерін талдай отырып және білім сапасына іскерліктерді, дағдыларын уақытылы түрде түзетулер жасау үшін тиісті шараларды қолдану керек. Бақылаудың мақсаты ол кері байланысты қамтамасыз ету, оқушыларға белгілі бір пән бойынша білім стандартына белгіленген минимум бар ғой, сәйкес білімді игерту, оны түзету деңгейін анықтау. Бақылау оқыту процесінің негізгі құрылымының бірі болып есептеледі. Оқушылардың білім сапасының нәтижесін бақылау кезеңдерінің дұрыс ұйымдастырылуымен байланысты болады. Бақылаудың құрылымдары болып келесілер есептеледі. Бақылау нәтижелерін тексеру дұрыс немесе дұрыс емес және олардың өлшемдері. Ал бағалау оқушылардың әрекетіне байқау жүргізілетін ұйымдастыру процесі. Және үлгі мен эталон салыстырып, нәтижесі ретінде бағасын қою. Өздеріңіз білесіздер, типтік бағдарлама, мамандық бойынша білім бағдарламасында әр пәнен бойынша оқушының, яғни студенттің меңгеретін минимумы бар. 5 қай кезде қойылады, 4 қай кезде қойылады, 3 қай кезде қойылады, 2 қай кезде қойылады, яғни қанағаттанарлық, жақсы, өте жақсы деген бағалау шкаласына сәйкес эталонға ауыстырылып бағалары қойылады. Бақылау жүйесін құрастырудың негізгі қағидалары. Бақылау жүйесіне белгілі бір талаптар қойылады және оны құрастыру кезінде келесі негізгі қағидалар сақталу керек. Біріншіден объективтілік, яғни бақылауды ұйымдастыру үшін негізгі талабы және қағидасы болып табылады. Оқушылар бақылау жүйесін жылы көзқараспен қабылдауы керек. Сұрақтар, тапсырмалар, есептер, жобалар негізделуі керек. Ал бағалау өлшемдері адекватты түрде оқушылардың жас ерекшеліктеріне және дайындықтарының деңгейлік талаптарымен негізделуі тиіс. Ашық технология. Оқушылардың бағалау бірыңғайлық өлшемдері бойынша жүзеге асырылады. Және олардың негізді әрбір оқушыға алдын ала белгілі және түсінікті болуы керектігімен тұжырымдалады. Яғни сіздер өзара алдын ала біліп отырасыздар, я критериалды бағалау
ережесі бойынша қай кезде жақсы, қай кезде өте жақсы, қай кезде қанағаттанарлық балл шкаласы бізге белгілі қай кезде A-A+ алатындарыңызды сіз уже білесіз. Жүйелік өз жағынан 5 түрлі айқындама арқылы қаралады. Бақылау үздіксіз болу керек, және оқытудың ең басынан бастап аяғына дейін жүзеге асырылады. Бақылау оқу үрдісінің табиғи бөлімі болуы керек, бақылау жүйесі сабақтастыққа ие болуы керек. Бақылаудың құралдары, әдістердің нысандары, бағалау тәсілдері бірыңғай мақсаттылыққа бағынулары керек. Бақылау әдістерінің сипаттамасы. Бақылау әдісін таңдауға ерекше көңіл бөлу керек, оны тиімсіз түрде пайдалану көбіне мұғалімдердің еңбектерін еш кетіреді. Алдын ала жоспарланған нәтижелерді бағалау жүйесінің жұмысы білім сапасына өзінің жағымсыз әсерін тигізеді. Төменде көрсетілген жүйелі классификациясына тоқталатын болсақ, Панкратова, Челап, бейімделген, бірақ негізінен Бабанский қазіргі кезде жалпы білім беру мектептерінде оқыту әдістері атты кітабында келтірілген дәстүрлі сызбаны пайдаланады. Бағалау әдісі бойынша және жетекші функцияны пайдалану әртүрлі ақпараттар көздерін талдау негізімен орындалған. Бақылау орны бойынша оқыту кезеңінде алдын алу түрі әсіресе информатика үшін өзекті болып табылады. Себебі бір сыныпта әртүрлі деңгейлік дайындығы бар оқушылар болуы мүмкін, немесе студенттер болуы мүмкін. Әдепті орнату күй осы жағдайда келесі жағдайға келіп соғады. Үйінде компьютері бар сабаққа жақсы дайындалған оқушылар ең маңызды сәттерді жоғалтып, сабақ үстінде зерігіп отырса, ал нашар дайындалған оқушылар өз-өзіне сенімсіз болуы мүмкін. Кірістік бақылау арқылы бастапқы деңгейлік дайындықтарды, яғни дифференциалдық тәсілді пайдалану мүмкіндігі арқылы анықтауға болады. Сөйтіп біз мысалы информатика, тек қана информатика емес, кез келген пәннен біз алдын ала оқушылардың қандай деңгеймен түскендігі, қандай білімді игергендігі анықтап алуымызға болады. Ағымдық бақылау бұл оқушылардың оқу үрдісіндегі жеке тараулар мен тақырыптар бойынша дәрежесі деңгейін анықтайды. Диагностикалық қызметте жүзеге асырады және әрбір оқушымен қатынастық байланысты орнатады. Қорытынды бақылау материалды меңгеру бойынша сапасын анықтайды, оқушылардың дайындықтарының деңгейлері мен дәрежелерін бекітеді, яғни оқыту нәтижесін жалпы айтқанда қорытындылайды. Бағалау тәсілі бойынша бағалық технологиясы 5 балды шкала бойынша баға қойылып дәстүрлі болып табылады. Рейтингтік технологиясы бойынша бағдарламаны әртүрлі тақырыптардың тараулардың меңгеруіндегі үшін алған балалардың қосылғыштарының қосындысына негізделеді. Сапалық технологиясы білімі мен іскерлігін сараптық бағалау және бақылау әдісін бірлестіре отырып пайдаланады. Яғни, бағалау қорытындысы тұжырымдама жасау арқылы сипаттама түрінде меңгереді, меңгермеді, ұғып алды, ұғып алмады, түсінді, түсінбеді, игерді, игере алмады деген сияқты сөздердің көмегімен ұсынылады. Бақылауды ұйымдастырудың тәсілі бойынша автоматты түрде, яғни машиналық, өзаралық мұғалімнің бақылауы және өздік бақылау болып бөлінеді. Машинамен сіздер білесіздер, бізде ағымдықта, аралықта, қорытындыда кейбір пәндерден, тем более қазіргі кездегі қашықтан оқыту технология жүйесінде біз компьютердің көмегімен бағалап отырсыздар. Өзаралық, яғни біз бірнеше сабақтарда өзімізде қолданып жүріп, бірімізге біріміз баға қою. Мен көшімді бағалаймын, көшім мені бағалайды. Келесі мұғалімнің бағалауы және өздік бағалау, өзіңді өзің бағалау. Яғни орындаған тапсырма бойынша өзіңізді өзіңіз бағалайсыз, қай дәрежеде сіз білімді игердіңіз. Және осы дәріске сәйкес бекіту сұрақтары беріліп отыр, осы сұрақтарға университетте жауап бересіздер. Ертеңгі форумда шығамыз, талқылаймыз тағы да. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыз.